Қырымға Украина байрағы қайтарылмасы ярамадағы Авропа бірлігі келмесіні таздықлайжақ. О заман тежавыз үшін Русияның потенциалы yok olur. Бұны президент Володимир Зеленский Хорватистаннан Загреб шерінде кечірілген Қырым платформасы парламентлер ара саммитінде онлайн шекілді чықыш япар екен айтты. О Русия ишғал етілген Қырымда япқан жинайетлері хақында да қатырлатты. Від 2014 року Крим – це єдина частина Європи, де тривають де-факто чистки за релігійною та етнічною ознаками. І якщо ти мусульманин, російські окупанти вважають тебе винним. Якщо ти кремлин, російські окупанти вважають тебе винним. Якщо у тебе український паспорт, російські окупанти вважають тебе винним. Вдумайтесь ще раз. Люди у таких умовах вже 9-й рік. А ще постійна російська мілітаризація Криму. А ще постійне свідоме знищення окупантами природи Криму. А ще тотальна відсутність гарантій права власності в Криму і пограбунок Криму в інтересах загарбників. Зеленский қайдеткеніне көре Қырымда Украинаға қаршы башлатылған Русия тежавузы бір мемлекетке тесір етті ве халқара мұнасебетлерде телекелі бір хаос яратты. Оның үшін Қырымны Русия плацдарм оларақ құлланмамасы үшін азат етілмелі. О заман дүния башқа ғайыплар олмай жағыны аңлар. Дүния есе телекесіз олар деді Украина президенті. Повернення українського прапору – це прихід на півострів Європейського Союзу. В повному сенсі цих слів. Усіх рівнів нашої інтеграції. Торгівельної – це величезний ринок. Інвестиційної – це колосальні можливості для розвитку. Усього цього зараз в Криму просто немає і не може бути. Росія позбавила наш півострів ринків і розвитку. Повернення українського прапору – це захист прав людини, це свобода для усіх людей в Криму, для усіх спільнот, етнічних чи релігійних. Bu maqsadqa erişmek için Ukraina mudafa, maliye ve sanksiyon destekке muhtaç. Bu gelecek barışıknan temeli dedi Zelenski. Bunun beraber Zelenski sammit iştirakçılarını işgalden son azat etilgen Kırımға davet etti. Потім, коли ми вийдемо на наші законні державні кордони і повернемо, зокрема, і Крим, нам буде потрібен ваш досвід – безпековий, політичний, юридичний, економічний, соціальний, інфраструктурний, щоб повернути Криму повноцінне життя після років окупації, а людям в Криму справедливість. Наша співпраця має зберігатись на максимумі і після відновлення нашої територіальної цілісності. Украина емайжилері Луганск вилаетінде Сватова шері янындан işgalcilerini урып чықара. Украина жеңчілері яңа кетірілген рус арбилеріні yok etmek için бар күчіні сарф еті. Баштапның малыматына көре ең кергін вазиет Бахмут ве Авдеевка yönelişinde. Белогиревка, Спирны ве Верхнекаменка живарында да урышлар девам еті. Işgal етілген Донецк янында олған Маринка қасабасы янында ұжымлерінің сайысы артқан. Херсон вилаетінде işgalciler яңы mudafa позицияларына қорып қачмақ үшін yollar қыдыра. За наявною інформацією, противник облаштовує оборонні позиції на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Так, в районі населеного пункту Горностаївка інженерно-саперні підрозділи російських окупаційних військ проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правого берега. İşgalcilerinin işbirlikçiler kaçaq. Onlarının yerine seferberlik çerçevesinde orduğa alınğanlarını ketireler. Baştapta kaydetkenlerine göre bunu izbatlagan video Xerson vilayetinin Lvova koyunda çekilgen. İşgalcilerinin işbirlikçilerini Xerson şehrinden de tahliye ettiler. Dnepr ozeninin sağ yalısından Skadovsk ve Genesisk şehirlerini yerli memuriyet ve banklarının hadimleri ve mülkiyetini alıp çıkalar. İnternet provayderlerinin tertibatları hırsızlangan
қоршалаған. Тахлие етілгенлер арасында эсасен ишгал етілген Қырым ве Русиядан кетірілген хадимлер. Мектеплерге пара айырылуы ве балаларға аш берілмесіні тоқтатқанлар. Украина истихбаратының мәліметіне көре Рус ишгалжелері адетінже ерлі сакинлерінің мал мүлкиетіні қырсызлап алып кете. Рус ишгалжелері Қырым гоноллер батальонынан команданы Иса Акаевны қыдыруға айлан етті. 20 жылы қапыз жезасы ве халқара қыдыруынен қорқыталар. Қырым-татар ресурс мерkezінде хабар еткенлеріне көре Қырым-татар арбилер бөлігінің команданны қанунсыз арби құрылыш құрғанында Русия менфаатларына қаршы жеңте иштирак еткенінде қабатлайлар. Руслар Иса Акаев Қырым батальонынан ел басшысы оларақ Украинаны рус ишгалжелерінден қоршалағанына бегенмей. Ода 2014 сенесінден берлі ярмаданы мечбурен терк еткен Қырым-татар жеңкчілерінен берабер силе алып Украинаны рус ишгалжелерінден қоршалай. Ақ қоршалайжылар Украинадаки Интерпол бюросының бөлігінен ишбірлік япып, ишгалжелер үкіметі халқара қыдыруға айлан еткен инсанларны чедвелден шығарта. Держись, мы с тобой! Омрунде бойлы яланы шытмеген Қырым фали Ирина Даниловичның бабасы қызынан давасы бақылмасы черчевесінде ишгалжелер прокурорлары сеслендірген уйдырмадан шашты. Кефенің ишгалжелер махкемесінде қабатлайжы тарафы Шекленов сеслендірген делиллер арасында Даниловичның Русия тәжауызны тағбих еткен месаджылары бетінту девамында тапылған ескі бозық телефонлар ве китаплары. Книги все куплены. Изданы, во-первых, в московских издательствах, некоторые в киевских, но все куплены в магазинах. И ничего там такого абсурдного я не нахожу. В следующий раз, если пойду я покупать книги, я буду сначала заходить в ФСБ, просить у них разрешение, спрашивать, можно эту книгу купить или нет, а уже потом пойду покупать. Сонки Сефер Данилович бабасына барды. Рус ишгалжелері тарафындан қырсызланмастан әвел көрген еді. Енді есетек махкеме топлашуларында көріп ола. Изоляторда есе қадын незаретшілерінің басқысы алтыда болуна. Олар есе атта кереклі олған илячыларын ала екенлері. Я в ФИЗО покупал ей медикаменты, и косметику, и кипятильник этот, и сигареты. Все эти вещи я покупал со своей очень большой пенсии. И передавали мы их официально. Забрали или не отдали, ни мне, ни ей. У меня такое подозрение, что, может быть, комиссионку сдали. Эрбір махкеме отырышында Ирина Данилович рус ишгалжелері тарафындан қабатланов уйдырма олғанын айта, ама не үшін о басқа алтында олғанын аңлай. Ирина держится достойно. Единственное, что сегодня в конце судебного заседания она обратилась к судье с просьбой не участвовать вообще в дальнейших судебных заседаниях. Назвала это театром абсурда. Сказала, что психологически и морально не выдерживает находиться в зале и слушать весь тот объем материалов, который, по ее мнению, был сфабрикован для того, чтобы повлиять на ее активность, на ее позицию и убеждения. Жемат журналисті вемшіре Ирина Даниловичны ишгалжелері қанунсыз шекілде патлайжы мадде сақламасында қабатлай санкедерсіно патлайжыны бұрай девамында янында ташып юрген. Апрель айында қырсыланған сон Даниловичіле бір авто девамында бағы йоқ еді. ФСБ хадимлері оны қорқызып азапларға чектіріп керекли танықларын алған. Оны күнде тек бір кере ашатқанлар орманға яда Мариупольге алып кетіп, жоймаға ишандырғанлары.